Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух. Ан'ам suresi 95. ayet. Ауzu billahi mineşşeytanirracim. İnnallâhe fâliqul habbi ven nevâh. Yukhrijul hayye minel meyyiti ve mukhrijul meyyiti minel hayy. Zâlikumullahu fe ennâ tu'fakûn. Расында ол Алла Тағала тұқымды мен дәнді жаратып, жарып олар арқылы тіршілік береді. Олар арқылы неше түрлі өсімдіктер жаратады дейді. Шынымен де дән мен тұқымға қарайтын болсақ, кішкентай ғана нәрселер, өлі нәрселер. Бірақ солардан Алла Тағала неше түрлі өсімдіктер, жемістер өсіреді бізге. Бұл да негізі өте үлкен мұғжиза. Бір қара жер болады, бір уақытта қарайсыз, кәдімгідей көгеріп, жасыл болып, жан-жақ кәдімгі көзді жайнатады. Бұл Алланың негізі шексіз құдіреті, шеберлігі. Адам соған да қарап ғибрат алу керек. Кейбір жерді қарайсыз, қатты болады, күрекпен ала алмайсыз, бірақ соның үстінде шөп өсіп жатады. Сол шөп оны жарып шықты да сол жерде. Алла Тағаланың ерекше бір құдіреті. Біз негізі күніге оны көрген соң бізге әдетті нәрсе сияқты болып қалды. Бірақ бұл негізі мұғжизалар барлығы кереметтер негізінде. Адам баласы соны істей ала ма? Істей алмайды. Бір ағаштан алмас шығады, қараңызшы. Жеміс шығады бізге. Ағаш өлі нәрсе, былай қарасаң, ағаш. Бірақ кәдімгідей неше түрлі тәтті нәрселер шығады оның үстіне. Бір су жаңбыр Алла Тағала жаудырады, сол жаңбыр арқылы ащы нәрсе, тәтті нәрсе шығады бір сумен. Ол негізі керемет нәрселер. Адам негізі кей кезде мұғжизаларды іздейді. Алла Тағала бар болса бір белгі берші. Немесе Алла Тағала бар болса неге бұлай болмайды, неге осындай болмайды, неге аспаннан бір нәрсе түспейді деген сияқты сөздер айта береді. Бірақ негізі жан-жаққа қараса бұның бәрі мұғжиза. Қараңызшы, күніге біз үшін күн шығады, күн батады. Аспанның өзі қандай, жердің өзінде ешқандай тірегі жоқ, айналып жатыр күніге. Оның барлығы негізі мұғжиза. Қанымыз қалай айналып жүр, көзіміз қалай көріп жүр, әлі күнге дейін ешкім түсінбей жатыр, көз қалай көріп жатыр адам баласы. Барлығы негізі керемет мұғжиза нәрселер. Алла Тағала бізге қайтадан осы еске салып, расында Аллах сол дәнді тұқымды жарып, сол арқылы тіршілік береді дейді. Сосын Алла Тағала тіріден өліні шығарады дейді. Өліден тіріні шығарады, және тіріден өліні шығарады дейді Алла Тағала. Яғни, шынымен қарайтын болсақ, адам баласы негізі бірінші қалай пайда болады? Бір тамшы су болады, бір сұйықтық болады. Еш нәрсе жоқ, өлі бір нәрсе. Бірақ одан кейін кәдімгі адам пайда болады. Қараңыздар. Кейін сол тірі адам, сол тірі адамның өзі бір сұйықтықтар бөледі, сол сұйықтар арқылы басқа бір тірі нәрселер пайда болады. Қараңыз, тірі адамда өліні, тіріден өлі шығарам дейді, өліден тірі шығарам дейді Алла Тағала. Ғажайып нәрсе негізінде, шынымен де. Және де оның басқа мағынасы, ғалымдарымыз айтады, қалайша өліден тіріні шығарам, яғни Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтады, Алланы еске алатын адам мен еске алмайтын жағдайы өлі мен тірінің жағдайы сияқты дейді. Кей кезде қарайсың, бір адам имансыз адамдан қасындарына өмір сүреді, әке-шешесі де имансыз, дінді білмейді, жақсылықты білмейді, бірақ балалары діндар болады да. Яғни өліден тіріні шығарады. Кезде керісінше болады. Діндар болады, діндар жерде өмір сүреді, бірақ өз дінсіз болады да бір адам. Алла Тағаланың кереметі барлығы. Алла Тағаланың қалауы барлығы. Тіріден өліден тіріні шығарам дейді. Керемет нәрсе. Енді бәрі Алла Тағаланың құдіретінде, сол үшін осы нәрседен кейін адам еріксіз не істеу керек? Алла Тағалаға бас ию керек. Алла Тағаланың шексіз құдіретін мойындап, жаратылысты мойындап, осындай ғажайып нәрселерді бір Алла құдіреті күшті Алла істеп жатыр деп не істеу керек? Алла Тағалаға бет бұрып құлшылық жасау керек. Сондықтан да Алла осының бәрін түсіндіргеннен кейін Зәликумуллаху фәәнна туфакун. Міне осы Алла Тағала дейді. Міне осының барлығын жасайтын ол кім? Алла Тағала дейді. Фәәнна туфакун. Енді сіздер қайда бет бұрып кетіп барасыздар дейді. Сіздер қай жаққа қарап жатсыздар? Қай нәрсеге көңіл аударып жатсыздар? Аллаға көңіл аудармайсыздар ма дегендей Алла Тағала бізге айтып жатыр. Шынымен де керемет нәрселер барлығы ойлайтын болсақ, мысалы біз телефонды бір көреміз, немесе бір машиналарды көреміз. Таңғаламыз да, ол қалай шығарып, бұл жапондықтар, немесе басқалар телефонды қалай шығарып деп таңғаласында қайта-қайта айтып, қараш мынандай нәрсесі бар, андай нәрсесі бар, салыстырып жатамыз. Бірақ Алла Тағала өзі бізді жаратты қалай керемет, балаларымызды беріп жатыр, ұрпақтарымызды беріп жатыр.
дене мүшелерімізді беріп жатыр, табиғатты беріп жатыр, жануарларды беріп жатыр. Демек біз ең көп кімді? Алла Тағаланы еске алуымыз керек. Алла Тағала мақтау айтуымыз керекпіз. Сондықтан да бірінші сүре қалай басталады? Альхамдулиллахи раббил аламин. Барша әлемдердің Раббысы болған Алла Тағалаға барлық мақтау болсын деп айтады. Нағыз мақтауға лайық ол Алла Тағала пенде емес. Альхамдулиллахи раббил аламин. Раббана зидна илман нафиа ва ризқан тойиба ва амал мутақаббал амин. Аллаху акбар.